Бәлем, қолға түссіңдер. Тұқымдарың тасқа жайылғырлар. Ей, ағаш сындыруға болар ма екен, а? Ай, ата, кешіріңізші. Ей, Құлағым. Айналайындар ау. Мен сендерге ағашты қалай сындырғанын мен көрсетейін. Қанки, менімен бірге жүріңдерші, Ата, қанки. кешіріңізші. Бері қара. Суды алып кеп қой. Ап, бәрекелді. Мынау көшетті ұста, жарығым. Әп, бәрекелді. Қой жерге, әп, бәрекелді. Дұрыстап. Ал, су құй. Әп, бәрекелді. Сендер дейтұғын қандай жерге дейтұғын үлкен ағаш егіп жатсыңдар. Сендердің достарың, жолдастарың, болашақ балаларың мынау ағаш өскеннен кейін көлеңкесінде саялап, осы жерде демалатын боласыңдар. Түсіндіңдер ма? Сондықтан бәрекелді. Көп жасаңдар, бақытты болыңдар. Рахмет, ата. Енді туған жерге деген құрметіміз артатын болады. Ой, айналайын, бәрекелді, бәрекелді. Ал қанки, балалар, енді үйден барып шай ішейік. Қанки, жүріңдер енді. Жарайды, ата. Жүріңдер. Ой, айналып кетейіндер. Ой, бәрекелді.